мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев жұмыс сапарымен түрікменстанға келді президент ертең Хаваза курорттық аймағында өтетін орталық азия елдері басшыларының консультативті кездесуіне қатысады бұл жиын үшінші мәрте өткізіліп отыр бестіктің алғашқы отырысы 2018 мың жылы нұр сұлтан қаласында өткен болатын ал былтыр бішкек қаласында өтеді деп жоспарланған жиын пандемия салдарынан кейінге қалдырылды мемлекет басшылары өңірдегі өзекті мәселелерді ортаға салып талқыламақ сондай ақ екіжақты кездесулер жоспарланып отыр одан бөлек саммитке қатысушылар ұлттың ұлттық тауарлар көрмесін және орталық азия өнер шеберлерінің концертін тамашалайды